Орешки дайындаймыз. Яғни жаңғақтың печенье дайындаймыз. Ең алдымен YouTube парақшамызға тіркеліп, лайк баса кетуді ұмытпаңыз. Алдымен керек заттарға тоқталайық. 2 жұмыртқа, ұн, разрыхлитель, сары май және шекер қажет болады. Біз кішкентай көлемде жаңғақты печенье дайындайтын болғандықтан, кішкентай ыдысқа жұмыртқамыз бен ұнымызды араластырып, үстіне шекерімізді қосып араластыратын боламыз. Ең алдымен ұнға разрыхлительді араластырып аламыз. Оның үстіне 2 жұмыртқамызды жарып, үстіне қажет мөлшерде шекерімізді қосып, оларды бірінші жақсылап араластырып аламыз. Ыстық майды ертіп аламыз. Ыстық майды аз-аздан құйып, қамыр илейтін боламыз. Әйтпегенде жұмыртқамыз пісіп кетуі мүмкін. Қамырымыз қою болғанша өзімізге қажетті деңгейде ұн салып, араластырып, қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз дайын болды. Ең бірінші орешки пісіретін құралымызды доққа қосатын боламыз. Одан кейін қамырларымыздың бүкілін біртіндеп домалақтап шығамыз. Қызғаннан кейін ашып, жаңағы қамырларымызды салып, жауып, 10-15 минут күтеміз. Піскеннен кейін де оларды алып ыдысымызға саламыз. Орешкиді ашық қызыл немесе қатты қызартып пісіріп алсаңыз болады. Мен орташа қызарғанша пісіріп алдым. Өзіңіздің қалауыңызша қамырыңыз біткенше пісірсеңіз болады. Бізде 1 тарелкадан астам жаңа кішкентай қамырдан орешки шығатын болады. Орешкиларымызды, жаңғақты печеньемізді пышақпен немесе қайшымен жан-жағын кесіп, немесе кеспей де арасына қоюлатылған сүтімізді салып, екінші бетіне де салып, біріктіріп тарелкамызға қоятын боламыз.
орешкалардың жан жағын кеспей бір тарелка, қалған 2-3 ұштығын кесіп ұсынамын. Мен орешкеге варенканы қолдандым, варенка қойылатылған сүтін қолдандым. Дәл осылай сізде екі жағын біріктіріп, немесе ұсынсаңыз болады, астарыңыз дәмді болсын.